Служан тау болды. Ортаға шығады. Служанмен айтысатын Шымкенттің атақты шайыры, сазгер, әнші, жырау, қажы Нұрлан Есенқұлов. Талаппен сөз бастайын тәңір берген, амандық сұрасайын тәлімделмен. Ассалаумағалейкум батырғалық жаратқан жүрегіне жалым берген. Тудырған небір дүлдүл тектілерді айналдым өздеріңді дарын делден. Елім деген ерлердің отанысың, жолына азаттықтың жаным берген. Хандар менен билердің бесігісің, адамзат жалықпайтын нарым деуден. Әнші мен ақындардың мекенісің, Құдайым қыран құстың бағым берген. Таңға дейін жырласам таусалмаймын, батысқа кіл мықтының бәрін берген. Жүздесудің өзі бір ғанибет қой, қадырдай ұлды туған қадірлелмен. Бөкей орда бүрігін аспан қатты, төбесі шайырлардың көрінгеннен. Тәуелсіздік тойына айтыс жасап танбайтын елім деуден, жерім деуден. Оралдағы ел жұрттан айналайын, өлеңсіз өтпейді деп өмір керуен. 2022 жылдан бұрын 22 ақынға төрім берген ай. Аллаға сенім ай артқан жұрт, тәуелсіздік деп топталдық. Еркіндік оңай келген жоқ, жырлайтын болсам дастанғы. Тарихтың күнгөй бетінде сан мәрте күйіп қақталдық. Бұл қазақ деген ер жүрегі сақ болып жүріп ай сақтандық. Құм болып қаңлы қыпшақ болып батырлық бейнен бапталдық. Алтын орданың тұсында орысқа салық саппалдық. Жәнібек бенен керей боп хандыққа ғазы қаққан жұрт. Хақназар Қасым Тәуке боп дұшпанға кеткен кекталдық. 300-дің басы қосылып Абылай болып аттандық. Орысқа бодан болғанда қасқырға қақпанға түскен қасқырдай шарасыз күйде боп қалдық. Аша тұяқ қалмасын, асыра сілтеу болмасын, Голошекиннің тұсында жойылуға да шақ қалдық. Сталин келіп ысқырып, Ахмет болып аятылып, Әлихан болып сотталдық. 41-де мылтық асынып Берлинді тура бетке алдық. 86-ның мұзында қайғының дәмін татқан жұрт. Колбин деген дінсізің талай жастың тағдырын тақымға салды көкбарғып. Төл теңгеміз ай туылып, ата заңымыз құрылып, 30 жылдың ішінде біраз шаруаны атқардық. Мереке құтты болсыншы, елдікті тойлап жатқан жұрт. Тәңірге тәубе етейіге, тәуелсіздікті мақтанғып, айдайы, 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 айдайы. Қазақты қазақ қылған салты мекен, ақынды ақын қылған халқы мекен. Ал енді сұлу жанға бұрылайын, жанары найзағайдың жарқыл екен. Дидары күндей нұрлы болған менен, мінезі құралайдың салқын екен.
Нұрлан мен айтысуға жарайды деп жүкеңнің сақтап қойған алтын екен. Әттең тонның келтесі дегендейін, сөз айтуға келмей тұр нарқы бөтен. Мың жерден мақтасам да бойдақ емес, сондықтан бетін ғана қалқып өтем. Сұлудың бір баласы күйеуі бар, жанынан тізгінімді тартып өтем. Біреудің әйеліне не деп айтам, шарпысу бұл айтыстың шарты мекен. Мұндайда түсінгенім бірақ нәрсе, бәрі бір олпы мекен, солпы мекен. Уыздай келіншектен қарағанда, жансаядай кәрі қыз артық екен ай. Әдеппен жиып келген жең жағасын, ендеше бұл келіншек бір қарасын. Айналайын сұлужан өзің жайлы, айтайын ақпараттың мен жаңасын. Емізулі бөбегің бола тұра, айтыстың ауылынан көрді алашым. Балаңды күйеуіңе тастап кетіп, әйтеуір қашан көрсем төрді аласың. Ол байғұста балаңа қарап қапты, әйтпесе сұрланасың, долданасың. Керемет күйеу тауып алыпсың ғой дегенде көне салар сен бағасың. Жан-жарың айтқаныңнан шықпайтындай, сен осы қандай тәсіл қолданасың. Бұл жерде асыр салып отқаныңда, жұбатып жатқан шығар ол баласын. Памперсін қайта-қайта ауыстырып, әлдейлеп отқан шығар бел баласын. Сімеспенен тойдырған болу керек, емізуге мүмкіндік болмағасын. Бөбегіңде қанағат етіп жырау, аузына әкесінің салған асын. Бір жастан енді ғана ассадағы іздемейтін бал екен олданасын. Ертерек үйіңе қайт бала бағып, қашанғы жігітіңіз жорғаласын. Төл өнерге тер төгіп үлгерерсің, төмендетпеу керек қой ер бағасын. Мұндай қылық жараспас жас келінге, дәстүрдің білмеушімен жөн жобасын. Қазақтың әйелдері еркегінің құрметтеп шығарған ғой төрге басын. Ал сен болсаң, балаңа байлап қойып, алаңсыз тойға келіп толғанасың. Қабанбайдың ұрпағын қорғылдың ау, білсең де түзде жортқан ер бабасын. Естіген жұрт жағасын ұстайтындай, жаңалықтың жасапсың ең дарасын. Найманның менмін деген бір жігітін нянкаға айналдырған сен ғанасың ай. Ағатай әзіл айтсаң еттім едің, тағдырдың көрмей өтші теккілерін. Жарыңыз бала бағып қалыпты деп, мен жайлы көп екен ғой естігенің. Пампырс месіңнің керегі жоқ, балапаным ес білер есті менің. Атенем атанамда Қытай жақта, ал бұны қалай ғана естімедің. Үлкендерсіз үй болу оңай емес, сондықтан айтысымнан шет жүредім. Екі күнге баланы бізге қалдыр деп жарым мәселемді шешті менің. Көрші жеңгем қара көмектесіп қарайды деп, қолдағанда езілді ет жүрегім.
жарымның рұқсатымен келіп тұрмын, Оралдағы қабылап көп тілегін. Нянка деп сөккеніңіз жараспады, Найманның жөн білетін текті ерін. Әйелінің жағдайын жасап берсе, айтысыма құрметі деп білемін. Ағамды жанба десем өрлей тұғын, айтыстың төріне кеп төрлей тұғын. Келіншекпен айтысқан онша емес деп, қыз дойлап өлең айтты өнбей тұғын. Бабаның жолын қуған ұлма десем, сөздері көп ақ екен жөндей тұғын. Кешегі ақындарды сағынамын, бір-бірінен кемшілік көрмей тұғын. Есенқұл Әселханмен айтысқанда, қыз ақын жоқ бекен деп төнбей тұғын. Қонысбай Әсиямен айтысқанда, қызды ойлап шабыты сөнбей тұғын. Ардақтап айтыстағы аналарды, қыздырып аламанды терлей тұғын. Мен де сол аналардың жалғас едім, тұрмыстың тұсауына көнбей тұғын. Сіз секілді қыз деп қылқылдамай, тарихқа жырғалтырды өлмей тұғын. Айтыстың көлде жүзген аққуларын, қыздар мен келіншек деп бөлмей тұғын. Жаныма жақсылықты үлгетіп ем, танысып өткеніңмен тілдесіп ем. Бөрілер жортып өткен бөкей ордам, таусылмас тарихымның бір бесігең. Исатай Махамбеттей батырларың, жауларын аттатпаған іргесінен. Құрманғазы Динадай күйшілерің, өнердің аласармас мінбесінен. Қадыр ақын қалдырған мол мұраны, тарих өшірмейді ау жыр көшінен. Осындай абыздарға ана болған, аңыз ел аласармас құрметінен. Оралдай ордал елге сәлем бердім, береке бірлікпенен күн кешірген. Қазағыма керемет ақын сыйлап, айтыстың қорғалмаған жүлдесінен. Жансаядай жалынды қызды баптап, бауыр жандай байсалды ұлды өсірген. Жырыңды әзіліңмен жалғап бердің, Сұңқардай жанымызға самғап келдің. Сегіз қырлы бір сырлы Нұрлан аға, бір едің арыстандай айбат дердің. Айтыстан тыс тойларда асаба боп, бұлбұлдай үніңізбен сайрап келдің. Ресторан төріне атпен кіріп, бір тойда арнау айтып сарнап бердің. Жүйрікті үйде емес түзде мінген, салт дәстүрін ұмытып салмақ делдің. Кең далада көсілген ақ тұлпарды әр тойдың есігіне байлап бердің. Ақша үшін адамдар не істемейді, бұл іспен көңіліме қайғап келдің. Айтысқа да атпенен шығама деп, мен бүгін жыр қамшысын сайлап келдім. Сайлап келдім дейді ме жыр қамшыны, кіл-кілдеп көмейінің ылғал суы. Нянка деп күйеуіңді айтып едім, секілді шытынайсың сынғаншыны. Отағасы рұқсат берген ғой деп, иландырғың келеді тыңдаушыны. Көрші жеңгем көмекке келеді деп, бар жұмысты соларға сырғансыды.
Sen özü tım erkinsip ketipsin ғой, үйдегі жуасытып түнгі аңшыны. Алпамыстай батырға балаларын бақтырып қойып беді гүл баршыны. Қамшыны маған сайлап не қыласың, ағаңнан ақыл болсын тіл далшыны. Киіз қорап жыныңды қағып жүрсін, күйеуіңе берсейші бір қамшыны. Ақын деп қадірімді жұртым білген, ұл едім салт дәстүрін ғұрпын білген. Тойхананың ішінде атқа міндің деп сұлу ішің жылап сыртың күлген. Найманның келінінен айналайын инста парақшамды тінтіп жүрген. Мен рас арнап айтып атқа міндім, ежелден сөз қадірін ұлтым білген. Әдейі ресторанға мініп барам, күлікті ел көрсін деп түркім мінген. Қазақтың қазанатын танысын деп қаланың балалары үркіп жүрген. Таққа емес атқа құмар болсын деймін, байларда шекелері шылқып жүрген. Ағаңа енді не деп өкпелейсің, рухын әр қазақтың сілкіп жүрген. Жырғамшысын әкелдім деп қоясың, ағаңа ел намысын жыртып жүрген. Қамшыңа мынау халық таң қалмайды, қылышы қан майданда қылпып жүрген. Неге олай айтты деп отырмысың, түсіндіре салармын мүмкін бірден. Бұл елдің ұлы түгіл қызы батыр, қайсарлығы дұшпанды сілкіндірген. Хиуаздары ұшақты ерттеп мініп, мәншігінің қолында мылтық жүрген. Маздатып жырдың отын шақ келіншек, сөзіңе болып отыр сақ келіншек. Келіншек айт дегеніме кінартасың, бір елдің жігітіне бақ келіншек. Есенқұл қоныспайдан үлгі ал дейсің, қайтемін сұлу жанға жат көрінсек. Олар қыз келіншек деп бөлмеген деп, сөзіңнен жаңылдың ау қап келіншек. Бөлгенде де Есенқұл бөлген жоқ па, есіңе жіберейін сап келіншек. Әселхан апамызбен айтысқанда алғашқы сөзі болды ақ келіншек. Бір кешке сен күйеуден мен әйелден қайтеді деген еді қақ бөлінсек. Сондықтан бөлмеген деп сен ұқтырма, жөн білетін адамнан жеріп тұрма. Келіншек деп әдебін сақтап тұрған, неліктен өкпелейсің бөрік тұлға. Жоқ әлде Есенқұлды еске салып, әлде неден хабарым беріп тұрма. Нұрландай серімменен кездескен соң, ел жүреп, ет жүрегі еріп тұрма. Көктемде қайта шыққан қызғалдақтай, қайтадан қыз болғысы келіп тұрма. Қазағым дағдарыстың тұсында тұр, бұл күнде жасай алмай ісін батыл. Себебі Каспий голдтың төлемінен өкімет салық түрін ұсындақыр. Саудагер мен таксидің иелерін байқатпай бүйірінен қысып жатыр. Тапқан нәпақамыздан не қалар деп үрейі саудагердің ұшып жатыр. Соның бірі Сұлужан Қасымдағы ашуы мұрынының ұшында тұр. Өйткені Алматыда дүкені бар, ішінде шуба куртка ішік жатыр.
Жаңағы заң шыққалы зар еңіреп, бұл қызда соған күйіп пісіп жатыр. Салық сені аямай сен қалықты, бағасы заттарыңның ұшып жатыр. Жасаған саудаңыздың ақшалары Сұлужан қандай шотқа түсіп жатыр. Ол жағы саған қайғы төндірсін бе, жасаған амалыңды ел білсін де. Айла тапқан шығарсың соған қарсы, сендей пысық келіншек тек жүрсін бе. Электронды төлемді жауып тастап, шығынсыз несібеңді жеп жүрсің бе. Каспийге салатұғын ақшаңызды Нәскиге салып алып бек жүрсің бе. Алушыны жүгіртіп банкоматқа ыңғайыңа көндіріп тоқ жүрсің бе. Клиентке теңгелей төлеттіріп салықтан сытылғандай боп жүрсің бе. Көзбе-көз ақшаларын санап алып, қолма-қол төлеңіздер деп жүрсің бе вай. Атыңды Сұлужан деп әкең қойған, табылып отырсың ғой бүгін тойдан ай. Үйіңе күйеуіңді қамап қойдың, кетпейді бұл қылығың сірә ойдан ай. Түлкіден өткен қуым-ай, Сұлужан деген сұлу-ай. Тойына Ермановтың келмедің ғой, ол кезде мен өзіңді көрмедім ғой-ай. Мыңғыртып тон мен ішік сатсаң дағы, жүкеңе бір шапанда бермедің ғой-ай. Дүкеннің тоннан боз емес, қазір берсең де кеш емес. Аққуғаз қанат қағып ұшар сайдан, Ерманов ақындарға құшақ жайған-ай. Шапанды жап дегенім ақылым ғой, ар жағын өзің шешіп, өзің ойлан-ай. Алматыдағы кәсіпкер, ал сандығыңды ашып көр. Қуғыз деп маған күледі, Нұрландай ақын арлағам. Ақын қыз десең болмай ма, бабаның жолын жалғаған. Батыр қыз десең болмай ма, ата жұртқа кеп самғаған. Қу қыздарды мен айтайын, жүрегін жатқа арнаған. Негірге шығып тұрмысқа, негізсіз жолды таңдаған. Қытайға шығып тұрмысқа, еліне құны қалмаған. Көрсетіп алтын жақұтын, өсірген жұртын арбаған. Бас құлттан тауып бақытын, өзінің ұлтын алдаған. Жыныңды жарың қақсын деп, жар салып отыр бар елге. Әйелді сабау дегенің қасиет емес тән ерге. Қамшының орнын білмесең, үлгі боп жүрсің қай елге. Батырлығы мен қазағым, ақындығы мен қазағым. Аты шықса да әлемге, киізге орап ешқашан күш көрсетпеген әйелге.
Ақша салдың деп нәскиге, бұрдың ба маған бағытты. Қашып жүргем жоқ салықтан, асып жүргем жоқ қалықтан. Табысым орта қалыпты, сандалып жүрген жұртыма. Салық салам деп үкімет тағы бір мінез танытты. Жағдайын айта кеп, елімде бүгін жалықты. Еститін құлақ жоқ екен, ел болсақ тағы таңықты. Заттың бағасын түсірсін, көбейте бермей салықты. Ел қазынасын жеп жүрген, ешкім білмесін деп жүрген. Жемен қорларды тимай ма, жұлмалай бермей халықты. Қауырсын қалам қолға алып, халыққа жазар хатым көп. Абылайдай текті еледік, құрсақтан туған батыр боп. Абайдай асыл еледік, жаралған жаны ақын боп. Жәнібекпенен керейміз, жарқ ете қалған жасын боп. Шалкез боп туған шайырмыз, өнерден алар ақым көп. Домбырамнан шер төгілсе, тыңдайды құстар жақын кеп. Қобызымнан мұң төгілсе, жылайды жылдар ғасыр боп. Мен үшін жердің бетінде қазақтан асқан асыл жоқ. Осындай елдің ұрпағы осал болуға хақың жоқ. Тойында көрінбедің деп жүрсіндей жүйрікте бапкердің. Жұдырықтай бұл қызға жұмылып келіп тап бердің. Алматыда той бұйырмай, бүгінгі тойға нақ келдім. Жібектен шапан тіктіріп, қоржынымызға сап келдім. Тойына деген шашуды сен айтпасаң да ап келдім. Жүрсіндей менің көке ағам-ау, шарлап жүретін жел жерді. Шапанымызды қабыл ал, тар келді демей кең келді. Мен қиырдан келсем де, айтысқа қосып бұл күні танытып жүрсің елгенді. Жат елдің көріп тепкісін, ауырып келген жүрегім алақаныңда емделді. Даладай дарқан көңліңді, мені аялап өсірген, құлжада жатқан ел көрді. Қадірлейік деп асылды, құттықтап 70 жасыңды. Арнайы осы шапанды арғы беттегі ел берді. Жүйрікке керек шығар қара салмау, ақынға керек шығар ала сармау. Сұлу жан шыныменен пысық екен, тап деген нәрсемізді таба салдау. Құдайым портішкіден берді ғой деп, жүкеңде ырзалықпен ала салдау. Шапанның жеңі қысқа сияқты ғой, ал біздің жүрсін дейтін қара шал дәу. Шапаныңның бүркі жоқ сияқты ғой, арнайы сізге алдым деп соға салдау. Мынауың бауыржанның размері ғой, кездей соқ көкемізге бара салдау. Ау жүке аңғарым пас едіңіз ғой, зорлықпен иығыңа қона салдау.
Бауыржан Қалиоллаға алып келген шапанын үстіңізге жаба салды Алла. Айтыс қайық жүкеңді ескектесін, қайығыңа тілеулес дос көп болсын. Төккен маңдай теріңе татим екен, қаншадан сыйлық беріп әспеттесін. Ендеше құлағыңа алтын сырға ініңнің қанжығасы бос кетпесін. Бергеннің абыройы артып кетіп, бергізгеннің еңбегі еш кетпесін. Сұлужан нұрым болып себеледің, өзіңді қаншайымдай көределің. Қалжыңдаса мағаңды сөкпе жаным, айтыстың сәні кірсін деген едім. Ел барда асқар таудай биік едім, сен барда теңізден де терең едім. Басымыздан собалаң заман өтіп, қандастар киіп кеткен кебенегін. 2 миллиард Қытайдың арасынан арнайы ата жұрт деп кеген едің. Атанан қалып қойды арғы жақта, сол үшін уайым қайғы жеген едің. Шекара мәселесі шешілмей тұр, шырмауығы секілді шөмеленің. Ботасын бөліп алған арванадай аяулы бір ананың бөбек едің. Ол жақта олай жүрген жандар қанша, күтіп жүр бір бақытқа бөленерін. Көрісіп ұл қызымен жүзде салмай, бейбіт күнде бұл шалған төбелерін. Бұл жақта перзенттері отау құрды, отау құрып көксеп жүр көк байрақта көгерерін. Ұлдары тауып алдай қыз жібегін, қыздары кездестірді төлегенін. Осы күнде солардан ұрпақ өрбіп, көрдік қой кеңейгенін керегенің. Ата жесі қасында болғанда ғой, көкесін көрсетер ет өнегенің. Патшалар бір-бірімен ақылдасып, шекараның шешше ғой шегелерін. Өкімет осы жайды бір жақты етсе, қандастарды көшірейік дереу елім. Ата жәлер қуанып қалар еді, жаса деп еркіндігім егеменім. Киесін туған жердің қастері тұтып, иесін аңсап жүрген немеренің айы. Оралым ақын әнші, батыр елсің, таралып алталашқа атың енсін. Барында Оралыңның жаса қазақ, шекара шебіндегі батыр елсің. Мұхит пен Ғарифолла қыраның бар, Жаһанша Қалел Қадыр жұбаның бар. Барында Оралыңның жаса қазақ, барына Оралыңның қуаныңдар. Айтыс деп әдегеннен атқа қонар, еңбегі өлеңі де хатта қалар. Барында Оралыңның жаса қазақ, барына Бауыржанның мақтан Орал. Осымен қоштасайын амал қанша, қараның биік қонсын қонар болса. Бір Алла нәсіп етсе жолығармыз, оралып қошаман бол оралғанша.
бәукеңе арнап тіккен деп күдік болды ғой ойында. Етегі менен жеңі де, ұзыны менен кеңі де, жап жақсы келіп шапаным жарасты атамның бойына. Мен болсам шапан ұсындым, ал өзің аға не бердің дәл осы жерде мойында. Ат мінгізетін шығарсың, жоқ емес бар ғой қолыңда. Бәукеңмен жүрсін ағаны, бөлмеймін өнер жолында. Еліне еңбек еткендер мақұлдай делім оны да. Бәукеңе де бұйырса жабамын шапан тонында. Арнайылап ап келем 70-ке толған тойында. Жалғыз келіп ем елге мен, шекара асып атарып. Атанам қалған қиырда, көзіне ыстық жасалып. Жанымды менің жауратпай, құшағын ашты қормал ел. Сенімдер сыйлап асанып. Еркелеп жүрмін бұл күнде, бір ақын қызың атанып. Қасиетіңнен айналдым, қартыңнан өтем баталып. Әкемде болған ата жұрт, анамда болған ата жұрт. Тәуелсіздікке 30 жыл, қуаншы елім жасыма. Азаттығыңды аңсаған, құрбан боп кетті қанша адам. Жанына жара жасыра, басымды игім кеп тұрат. Бабамның барсам басына, біз қарыздармыз деп білем. Қайраттай ғыршын жастардың көзінің тамшы жасына. Біз қарыздармыз деп білем. Әлия менен әлия мәншүк қиуаздың төгілген әр тал шашына. Жеңісімізді тойласақ, таласпас ешкім асыма. Дәстүрімізді ұлықтай, ана тілімді ұмытпай. Арманға жетіп асыға, егемен елім аман бол. Мерейімізді асыра, тәуелсіздігім жасай бер, бақ болып қонған басыма. Жақсы, рахмет ағындар. Служан Таубалды, Нұрлан Есенқұлов.